Сәлем, достар! Қалайсыздар? Бүгін бізде Тока боламыз. Тока каналында білесіздер, блогер мен тиктокер деген сөз. Бұл тиктокер қыз, бұл блогер, атам білесіздер, менің атым Ерке, бұның аты Киса. Киса, Киса, мяу, мяу десең де болады даже, иә? Короче, бастаймыз. Бұл мені Евкош дейді, мен бұны Мила деймін, иә? А, мен кейбір кезде оны Кису Ерке деймін. Дей беремін. Иә, біз көбінесе өзімізді бота зын деп кетеміз, иә? Иә. Апаш, киім алып келдік, иә, бірінші? Иә. Бұл бізде примерно нешінші ай? Төртінші бөлім. Иә, төртінші бөлім. Киім алып келейікші. Иә. Е, апақ, дамастық. Неге дұрыс киім киіп алайық. Мен мынаны киемін. Ондай киім бар ма екен? Жоқ, қалай? Бар. Ой, жаман ысып кетті қой күн деген. Телефонды алайық, иә? Иә. Себебі космемен сөйлейміз ғой өзіміз. Кеттік. Уф. Сәлдемей ақ қояйықшы. Уақыт. Әжептәуір өзіміздің кәдімгі суығымыз емес па? Не Иә. істейміз? Ой. Ей, ана ұлдан ұяламын мына. Ми, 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 ми. Мындасы да? Иә. Мына ма? Расты, иә? Иә. Мына бастабайын ба деп тұрмын. Ну, келесі уже басталады ғой. Потом біз мектеп оқушымыз да, бұл андай костюм шалбар емес па? Иә. Алайын ба деп тұрмын. Білмеймін, өзің ше. Нет. Себебі маған екен, нормально екен. И мынаны аламын. Так, и болды, мен алдым. Не, мына пакет алдым. Иә. Так. Мынандай бар екен ғой. Жоқ. Қалың. Андай түсті жүре. Әдемі жасай сон. Иә. Вот теперь әдемі. Көрейін, саған ки, киіп көрші. Саған әдемі жасады, точно айтамын. Иә? Так, басайын. Неге мынандай алмайсың? Қысқа киіп отырасың, и что? Жоқ. Какой-то біртүрлі монолиткаға ұқсайсың. Маған тұрған жоқ. Мен кремдер аламын ана жақтан. Неге? Біз, Ну, бетке мынау қойып. Ну, бізде бетте крем көп қой, тіпті үйге сыймай жатыр. Сен не, біз тек қана киім алуға келдік, еш ұмытпа. Апақ, шынау бар. Аласың ба? Шляпа. Мен аны аламын. Ай. Так, не қылайын? Уах, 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 уах. Күшті да? Мында қыс қой. Айтпақшы, мен саған ұмытып кетіп Не? айттым ғой. Уже қыс басталды ғой. Білемін қыс басталғанын. Ту, біліп тұрмын ғой. Уже қазір ше, кешке жақын уже қыс болады. Тез киім алып үйге жүр, кеттік тез тез. Астағы барайық, иә, астын крем сондай аламыз, тез тез жүр. Жүр, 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 жүр. Қайда? Қайда? Айтшы. Жетісайға. Жетісай басқа жақта. Осындай заттар алуға, мынандай кремдер алуға. Екеуміз бір бірден аламыз десін, иә? Вот осындай заттар алуға. Аласың ба? Жоқ. Что бұл күшті заттар қысқа. Котелок аламын. Не аласың сен, ала берсін, мынаны аласың ба? Иә. Маған ұнап тұр. Мына жақта не бар екен, көріп барайық. Аю аламын, болды, ешкім алмайды ештеңе. Сен анандай аласың ба? Иә. Қысқа бар. Мен ит аламын. Мен ит алмаймын. Ит аламын. Мен Каспиан төлеп тастадым. Сен төлесең? Себебі қысқа иттер көп керек. Деймін. Так, кеттік, ойбай, уже бір ақ сағат қалды. Давай. Бізді обеденный тестіп болды. Енді үй уже салқындап бастап жатыр екен. Заттар алу керек еді. Той, что? Есікті жабайық, кеттік енді. Мен ғана жерде есігін жауып Иә. кетемін. Мына жерде есігін жабайық. Мына жерде есігін жабамыз. Сен де мен сияқты киім киіп ал, ма? Киіп алу керек. Так, мына қысты сенбейтін деп бұнда қосайыншы. Понимаешь, үй сәден кейін ысиды ғой. А, ойбай, ана отты қоспаппын ғой. Иә? Ну, иә. О, ысып кетті қой, иә? Иә, салқын болып бастады күшті. Мен осыны кие беремін, бірақ ұнайды тұр, маған ұнап тұр, иә? Иә. Мен үйде отырасың ғой. Мынаны тастай керек. Мына. Ту, ертең өзгертемін. Болды, өзгертуге вообще уақыт жоқ менде қазір. Қыста мен кеттім. Сені қатты ішім пысады, точно айтамын. Мен сен менде ит бар, мен итпен өзіме итті. Ой, шуйып, иттің басын шуйып. Мен айтып отыра беремін. Ит жаным, бұтаска, бұтаска өзі, кутаска, кутаска. Жей қойшы. Үй, атасының баласы, әкесінің баласы, мамасының баласы, әжесінің баласы, ағасының баласы. Үй, шешесінің ба? Аф, аф, аф. Үй, жаным, жаным, бұтақандарым менің. Соң кет болса, ничего, мне қойып қойсам. Тезден мына жолын істейінші. Мен комнатама жақында заттар қосамын. Сен ше? Мен де. Әпес еще мына комнатамыз вообще бір шығыс кетті, иә? Иә? Апақшы, не еді, иә? Киса. Давайте бүйтейік енді комнатамызды ше, екеуміздің төсегіміз ше, мен жақта тұрады да. И сосын екеуміз мынандай отырады жеміз, мына жақта тұрады да. И мен итім, сосын анау тамағы. И сосын мына жақта бізде екі шкаф, мына жақта ше. Короче, өзгертеміз ғой. Иә, ну екеуміз бір жерде жатамыз да. Біз не, Да. а теперь и мына жақта киімдер тұрады екеуміздің, и мына жерде екеуміздің бір заттарымыз тұрады да, өзіміз қол өнердеміз, осындай заттар тұрады, иә ма? Хорошо. Өзгертеміз жақында. Бұны өзгертеміз біз примерно 7 сентябрьде, иә? Иә. Или августа. 7-де өзгертеміз. Так. Не істейміз вообще? Білмеймін. Мен де білмей тұрмын да. Сен айтың бір ғой. Ұйықтайды ғой көп. Ай, что мен биге дайындала. Апақшы, мен биге дайындалатын әдетім бар еді ғой. Соны істей беремін өзім биімді. Мен болса педалі жете беремін. Кітап, кітап деп өзің ғой. Мен оны айтып. Ту, апақшы, қай хаусқа баратын, қай хаусқа баратын болдық? И? Біз хаусқа баруымыз керек қой, білесің енді. Да. Қай хаусқа барамыз сонымен? Уже осы қыста барып қаламыз жартысында. Қай баратын болдық сонымен? Your house, big house, ана төрт қыздың хаусы, оларға екі қыз жетпей тұр. Көп хаус бар. Или Blackpink house. Blackpink хаусқа барсақ па? Ну, я білмеймін. Ну, енді Хотиам да күшті емес па? Может, Хотиамға барсамыз? Көш, мен онда суаға звондай берейін, иә? Екі қалған екі қызға, бір қызға. Ол жердегі қазір көреміз ғой өзіміз. Абы, не иә, біз хаус бойын деген едік. Аттар менің атым, негізінде шын атым Дивайда. Серікбол. Менің ол қыздың аты, шын аты Елка. Ал бізді көбінесе өтірік атымыз, менікі Ерке, онікі Киса да. Иә, аха, сол екеуі болған. Аха, сөйтіп күн болса, Жібек пен Күн. Аяна, жарайды. Все, баратын болдық. Енді өзіміз сегіз звондаймын, сол уақытта келе бересіздер деді. Енді үйдің ремонты қалады, иә, өз орнында. Осы жерге тұра бересің, иә? Иә. Соған жиналған жақтарым жинай берейік. Ол жерде айтып қояды, төрт қыз болады да, тек қана еще барлығы английский білетін қыз керек. Енді білеміз ғой біз английский. Конечно, үйренеміз. Енді заттарымды жинай берейік, иә? Ана, ана. Уже жинап қойыңыздар, мен содан кейін уже неді 9 сағат кейін звондаймын деді. Хорошо. Енді балайын бірінші неге еткенмін бүгінге осыны киемін. Давай, қыс болса да по-любому маған бәрі. А, мынаны кие салайын деген ғой. Так. Барлық киімімізді алып кетеміз ғой ше ол жерде. И может быть тағы да киім алуымыз мүмкін. Бұл жерде үй ғой, негізінде хаус сияқты ше вообще. Так. Коктейль дейін алып кетемін. Шапкама дейін алып кетемін. Шапкамды кие саламын. Итім Қалай. Жүр, кеттік. Қазір мен жиналайын. Иә. Айтпақшы, білесің, сен де, мысалы, мысығың бар еді ғой, иә? Иә. Су жаққа ше, сен мысығың тұр ғой. Иә. Су жаққа енді мен мысығымды жіберіп жіберейін ма сен ата әженің үйіне? Хорошо. Болды ба? Бірге жиналып кетеміз. Барлық киімді алып кетесің, если что. Әкесі бар? Иә. Так, лауды алып келемін. Гитап алып кет. Иә. Кеттік. Уф, а мен екінші алдым ғой. Мә, шаршап кетті бүгін. Достар, десе аяқтатса болады.